құрметті көрермен, ортада Жанель мен кемеңгер Галина екеуі кездескен. Галинадағы атырсу Жанельдің қолына қалай түсті деген сұрақты қойып отырмыз. Әуелі ревю жаңалықтарын көріп алсақ, одан кейін міндетті түрде жауабын еститін боламыз. Бүгін көретіндеріңіз. Эксклюзив. Қазақстанға қонаққа келген Хаммали мен Наваидің тілегі не болды? Мы попросили Боженьку. Хаммали мен Наваи Рахат Фесте өнер көрсетіп жатқанда қандай ғажап орын алды? Нам очень приятно. Шетелге көшемін. Ақбота Нұр енді Түркияда тұрмақ. Өзімді дайындауым керек, балаларымды дайындауым керек деген сияқты. Сылқым Босфор жағалауында жұмыс істеп тұрақтап қалмақ. 20-дан бастап өзімнің гонорарымды көтеріп тастадым. Келін керек. Сәкен Майғазиев ұлына жарыс дейді. Кейді. Үнем мен әділетке суреттер ақ білетінмін. Майғазиевтер болашақ келінге қандай талап қояды? Дастарханның ыдыс-аяғының тазалығына деген сияқты. Осы және өзге де шоу-бизнес жаңалықтарын бүгін сағат 17:35-те Ревюньюсте көре аласыз. Я құрметті көрермен, осы және өзге де шоу-бизнес жаңалықтарын бұйырса 17:30-да көре аласыздар енді Катя арнасынан. Ал Жанельжан, осы сұраққа жауап берсең, әтір су сенің қолыңнан. Кім берді, қалай пайда болды? Негізі былай айтатын болсақ, бұл мен Галинаға өтінішім болатын бұл. Қандай? Менің жоспарым болатын, я Галинаға. Попросила былайша айтқанда өтініп сұраған болатынмын. Нені? Осылай-осылай кемеңгердің саған қызығушылығы бар сияқты. Оны мен де сезірім, сен де сезірсің, некеміздің аяқты екі жынды болмай. Сенің итакта артыңнан түрлі әңгімелер еріп жатыр, мен онда ергенін қаламайым, сенің үйтіп күдіктенгенін қаламайым. Егер саған болашақта жазатын болса, кездесуге шақыратын болса, сөйлесіп, бұлайша айтқанда өзімнің аяқты ақпараттар шыққаннан кейін кәдімгідей күдік қалып қалды. Сол себепті, бұлайша айтқанда өзімнің де күдігімді растау үшін былай кімнің кім екенін көрсету үшін дейінші бұлайша айтқанда. Мына жақта отырып алып, ойбай, Жанель, сен жақсы көремін дегеннен басқа дым айтпайды ғой осы жаққа келіп. Яғни тексердің? Иә, тексердім. Галина арқылы? Галина арқылы. Мен оны бұлайша айтқанда попросила, рахметімді айтамын саған. Мен және кемеңгерге сыйлығым бар еді. Тұра тұр, сыйлықты тұра тұршы, түсінбесіне. Иә, Шах мырза, бұл жерде мен кемеңгердің маған деген сондай көзқарасын байқағандықтан бірден Жанельге барып айтып, сондай арнайы осындай ұйымдастырылған нәрсе болатын. Кемеңгердің бұл жерде кемеңгердің қандай екенін бір жағынан Жанельдің көзін ашып дәлелдеп бергіміз келді деген сияқты ғой. Мен осы жерде сұрақ қойып кетейінші, Жанель, сендердің өмірлерің соншалықты халыққа қызықсыз болып қалғаннан кейін осындай нәрсені істеп отырсыңдар, статистикаларың түсіп барады. Мен аяқтай салайын. Екіншіден, Галинаға сұрақ, Галина, сен өзі абыройыңды до конца түсіруге ешқандай, сен неге репутацияңды ойламайсың, Жанель саған сондай ұсыныс жаса деп, мына жаққа сені бір екі жұптың ортасына шыққандай, тоқта, мен сөзімді аяқтап тастайын. Сен кішкене болса да өзіңнің абыройыңды ойлап, Жанель, мен өзім үшін істедім оны, мен өзім бүлдіріп жүрген нәрсем өте көп. Мына жақта өзімнің репутациям өзім түсіріп жүрмін деп бастарта салмайсыз ба? Репутацияңды ойламадың ба? Ойламадың ба? Шах мырза, бұл жерде менің репутациям құлайтына ешқандай мен нәрсе жасаған жоқпын. Просто Жанельге көмектескім келді. Неге көмектескің келді? Себебі Жанельдің маған өтініші болды. Жанель өзі келіп сұрады ма сені? Иә. Мен былайша айтқанда күдігім болды және де ол күдігім орынды ма, орынсыз ба, соны тексергім келді. Бірақ бұл жақта мен Галинаның орнында, Галинаға мен үйтіп попросить етпесем де, басқа қыз болушы еді. Который менің өтінішімді жерге тастап, иә, өтінішімді жерге тастап, сыртта сөйтіп кездесіп жүре беретін. Бір құдай біледі, кемеңгердің көзі Галинаға түсті ме, басқаларына да түсетін шығар. Ол ешқандай гарантия жоқ қой. А әтірсуды жаңағы дәлел ретінде алып келді. Иә, әтірсу мен алам деген Шах мырза ешқандай ойын болған жоқ. Ол спонтанды болған нәрсе болды. Мен машинада отырдым. И прикинь, қарасам, түсіп бара жатсам, жаңағы не жатыр да, духи жатыр да. И мен алдында ол точно кемеңгердікі ма соны білген жоқпын, потому что мен оны искеген жоқпын ғой. Үйге бардым, сумкама салып кеттім. Үйге барып искесем, кемеңгердің машинада шығып тұрған иісі шығып тұр. Бұл жерде самая неожиданная концовка болады тұрда, бірақ кемеңгер, менің ойымша кемеңгер қазір былай айтса болады да, мен білген, что сендерде осылай жоспар болған. Сол үшін мен өтіп келісіп сендерге, сендер ғана екен көрсеттім келеді дегенде, ой, болады, возможно. Поэтому қыздарға айта кетейін, қыздар, у вас скрытый талант есть, детективный, бірақ оны скрывать дальше ету керексіңдерші. Кемеңгер,
Мен білмейсі, Ақмырза, еш нәрсе айтпаймын мен. Жанель сені тексеріпті? Хорошо. Тексеріспен өтпедің? Не істе мен, Ақмырза. Оған бәрі-бір, потому что... А сен нетке байқаған жоқсын ба, жеті қыз қатты көніп кетті, бара салды шақырғанға? Ойлаған жоқ. Мынандай ғой, мен просто сұрайыншы енді, допустим, мен кемеңгермін, допустим, мен мысалы Галинаға да көзім түсті, и мен жасырын онымен кездескім келеді. Мынандай бір қау жоқ па, екеуі бір ортада отыр, екеуі бір дастарханнан тамақ ішеді. Екеуі бір-біріне айтып қоймай ма деген қорқыныш болмай ма? Болады. Сол қорқынышты қалай жеңдің? Менің ойымша, наоборот, очень умна деп айтайыншы, себебі ол мына эфирде отырып сыртта біреумен кездесетін болса, ол қыз ондай сөзді естімейді ғой, бұл жақта жауап беруге жауап берудің қажеті жоқ деген сияқты сыртта жүретін болса, ал мына жақта ортадағы қыздарға ететін болса, типа екеуі де кетеді, екеуінің де ақпараттары ашылады деген сияқты. А, бір-бірімен жалғыз кетпеймін деген сияқты ғой. Негізі жоқ, мне кажется, тупой и еще тупее деген нәрсе болып жатыр мына жерде бар ғой. Мүлдем Жанель, что ты добилась, кемеңгерге вообще бәрібір болып отыр. Ақкенже, былай Ақкенже, былай қарасай, женская солидарность деп отыр ғой. Менің ойымша дұрыс жасады қыздар. Егер де сен өзің жігітіңе бір күдігің бар болса, ты же должна определить, не істеп жатыр, не болып жатыр. Сол үшін ей, құрбым біргеш, кішкене мені жігітпен пытырлашы, не істе деген көрейін деп. Самғат, микрофон алшы өтініш. Иә. Қаншалықты орынды осылай бір жігітіңді тексеру, басқа бір қызды алып беру жаңағы алдына? Жалпы бұл ситуацияны негізі әлі де сеніп отырған жоқпын негізінде. Білмеймін, негізінде бір-біріне сенімділік болмаса не үшін жалғастырып отыр деген нәрсе да мен ішімде бір-бірін... Сенімділік неге жоқ екенін анықталып отыр? Себебі мына жақта ақпараты шықты ғой, маған қаншама ақпараттар келді. Самғат кім, сен бота екеуіңе мен барлығын айтамын, маған қандай ақпараттар келген кемеңгер туралы, маған не жазып жатқан, мына жақта қандай ақпараттар келген бүкілін айтамын. Кім, сендер мені түсіну керексіңдер деп ойлаймын. Өздеріңе де айттым, менде мына жақта күдік қалып қалды деген сияқты. Енді айтайын мен саған, мен сол кезде де саған айтқанмын, Жанель, өзің қарайсың деп. Мен сенің отношениеңді бір екеуіңді қосып беретін адам емеспін. Сен қабылдап кешіретін болсаң, сен кешіресің, ақ арағатынасы тоқтатқың келсе, сен де тоқтатасың, болды деген. Сияқты нәрсе әңгіме. Либо кешір, либо қоя сал деген. Өзі қарап тексерді, тексерістен досым өтпеді. Не дейсің? Ешін айта алмаймын. Мен біреу үшін жауап бере алмаймын, Венера Шақмырза. Қазір мен айтайын, қазір бұл жерде спрос Самғаттан алудың қажет жоқ сияқты. Жоқ, спрос алып жатқан жоқпын. Просто дос ретінде қандай пікір айтатын едің деп отырмын да, досыңа. Енді мен білмеймін, жақсы пікір айтатындай емес. Жақсы пікірім жоқ айтамын. Қараш, Жанелдің тарапынан көптеген ақпараттар маған осы күнге дейін келді. Осындай сынақ жасауға, ұйымдастыруға, сыбайласуға мәжбүр болдым дегенге келтіріп отырсың ба, Жанел? Сүйтіп отыр ғой. Доверяешь, проверяй дейді ғой бір жағынан тоже. Бірақ мен я не доверяю, но я проверяю деп айтайыншы. Тексеріп алғым келді, себебі маған алыс-алыс сөздер айтады, жоба біткеннен кейін егер енді алла бұйырса екеуміз некемізді қияйық, үйленейік деген сөздерді айтылған болатын. Мен жанымдағы ер азаматыма сенімді болғым келді. Бірақ Жанель, сен бұл ситуацияда мысалы сен қазір шешімдерің жоқ, сен уже сенбейсің. Бірақ сен до этого пранка тоже сенбедің ғой. Негізі смысл қайда, біз мүлдем түсініп отқан жоқпыз, себебі сен кеше қалай жыладың, шынымен біреу болған сияқты. Кеше кәдімгі жыладың ғой. Иә, мен жыладым, себебі мен ондай болады деп ойлаған жоқпын. Мен мына жақта қанша жерден ақпарат шықса да мен оған ренжіген жоқпын. Мен іштей бір жағынан сеніп тұрдым, кемеңгер ондайға бармайтын шығар деген сияқты. Себебі айтып отырмын ғой, эфир сыртында да екеуміз, мен сөйлеп жатырмын. Біз сені білмейміз ғой. Мен всего лишь ішінде бір сенім болды, бәлкім олай істемейтін шығар деп. Мен де кемеңгер, мен тарапынан егер де сондай жаңағы қалай айтсам болады, тексеріс жасайтын болса, мен ренжімейтін едім ол нәрсеге. Себебі кімнің кім екенін, например, былайша айтқанда біреуге емес, кемеңгерге өзімнің кім екенін көрсеттім деп айтайыншы. Мында бар ғой, Шақмырза, қандай картина? Неге результат әкел, сен сынадың, сынағынан өтпеді, бәрін подозрение болды, сен алдап жүрді, информация шығады. Сыйлығым бар, иә. Шешім сыйлығым бар деді. Сыйлығы бар ма? Бір сұрағым бар еді. Бұл жерде бір результат көріп отырмын да, негізінде Шақмырза. Өткені енді байқаймыз ғой, енді бір болайық, көреміз, көрермендердің пікірін тыңдаймыз, естейміз, оқимыз да негізінде. И всегда, всегда қатысушылардың арасында ең жаман Жанель болып отырады. Не білмеймін неге, ең жаман Жанель. Бір нәрсе істеп қойса Жанель кінәлі. Бір нәрсе істесе Жанель кінәлі. Сенен кейін білесің ба? Ол мен тықпау. Ол сенен кейін. Қазір мен айта кетейін, брат, потом сөйлесеміз. И бұл жерде кемеңгер всегда мақтанатын жігітті болғаннан кейін істеді.
Былайша айтқанда, жақсы ойнатады екенсің, сенің адалдығыңа прям сеніп жүрдім деп айтайыншы. Саған. Маған кезінде Оскар неге ешкім бермеді? Сен кемеңгерде ойнатпайсың. Ау? Новый емес қой дейсің ба? Ұстай тұр, ауыстырып бере салам. Бұл шығар. Ауыстырып бере салам. Жанел, бір сұрақ қойып кетейін. Сен қазір мына кемеңгермен кімді Галинамен бірігіп кемеңгерді ақымақ қылдым деп ойлап отырсың ау, иә? Бірақ сен ойламайсың ба, керісінше Галинамен кемеңгер сені ақымақ қылып отыр деп? Өйткені сен Галинаны танымайсың әлі, сен қалай Галинаға сеніп отырсың? Мүмкін ол кездесіп жүрген шығар сыртта, білдіртпей саған бер жағынға да көрсеткен шығар. Сен қазір андай ойлап отырсың да, күшті нәрсе жасадым деп, бірақ еркеннің ермегін жасап отырсың да. Бірақ жеткілікті ғой. Иә, менің көзім жетті ғой главный. Сен бірақ бәрі кешіресің ғой, оны неғып оны айтып отырсың? Жоқ, жоқ, Мариям, бұл жерде менің ойымша Жанель уже кешіріп қойды. Сондықтан қазір мына жақта өзінің кешіргенін елдің алдында бір кемеңгердің артынан жүгіріп жүрген адам сияқты көрсетпес үшін жай бір сынақ деп айта салды мен. Бірақ кім айтты мен кешірдім дегенге де мен сенбеймін. Кеше екеуміз сөйлескен кезде айттың ғой, мен именно осы соңғы кездері кемеңгерге шын жүректен сезімім ашылып қатты ғашық болып бастаған едім, неге осылай деп. Енді бітейікші, сен кеше кәдімгі бір ауыр соққы алғаның рас. Кеше мына жерде эфир болмай тұрып та жыладың, уайымдадың. Жеке отырып Шахмырза не істейміз деген кезде, не сезінесің деген кезде мен шын мәнінде кемеңгерді жақсы көріп бастаған едім. Соңғы осы бір екі апта ерекше бір сезімім ашылды деп. Яғни бір, менің ойымша сенің іштей бір кешіргің келеді ақ, яғни бұл әңгіме бітпесінші деген бір ниетің жоқ емес, оны мойындау керек. Бар ғой. Иә, мен қазір сені түсініп отырмын. Бір жағынан намыс жоқ, өзіңнің бағаңды біл деп отырған Жанель, екінші жағынан яғни енді сезімді ешқайда жібере алмайсың, ол бар. Кемеңгерге деген сезім бар. Бар ғой? Бар. Бір жағынан намыс, неге ол бітті? Екінші жағынан кемеңгерге ашу, неге мен сені тексерген кезде сен тексерістен дұрыс өтпейдің деген сияқты. Кеше өзіне де жылаған болатын, жынданған болатынмын. Неге именно мен сені осылай жақсы көріп келе жатқан кезімде осындай жасадым деген сияқты. Неге до этого, например, ұнатып, қызығушылығым бол жүрген кезде осындай жасаса маған олай ауыр болмайтын еді. Мен просто жақсы көріп келе жатқан кезде осындай болғаны қатты жүрегіме. Енді бір жағынан бұл әр адамның ішінде жүретін екі дүниенің соғысы ғой. Біреу ақиқатты білгісі келеді, екіншісі жаңағы бақытты өмір сүргің келсе қыз бала ма? Тексерме. Яғни ол әр отбасында туындайтын дүние ғой. Мысалы әйелдер ер азаматтардың телефонын тексергіш келеді, иә? Бірақ мынандай бір қағида бар. Егер сен отбасылық өміріңе разы болсаң, бәрі жақсы болса, бәрі ұнап жатса, тексерме, өйткені бірдеме тауып алуың мүмкін, тауып аласың деп. Яғни бұл әр адамның ішінде болып жататын соғыс. Қайсысы дұрыс, мен білмеймін. Мен анық айта алмаймын. Өйткені өтіріктің ішінде тәтті болса да өмір сүрген қаншалықты дұрыс, мен білмеймін. Ашы ақиқаттың ауыртпашылығын алып өмір сүруде қаншалықты бақытқа жетелейді, ол да әрі түсініксіз дүние. Мен оның алдындары екеуміз қарым қатынаста кезде мен даже кемеңгерден сұрамайтынмын, телефоныңды да сұрамайтынмын, алып тексеру, қайда барасың, кіммен барасың деген. Өзің өкіндің бе осы тексеріс жасаған? Ондай болмайтын. Бір жағынан өкіндім, бірақ мен тәтті өтірікке қарағанда ашы шындықты жақсы көремін, былайша айтқанда. Соны таңдады. Иә. Дей келе кемеңгер, енді сүрінгенің бұл факт тексеріс болса да сүрінгеніңді жоққа шығармайды. Әлі де сен айтып отырсың ғой, кешірім сұрадым деп. Әлі де мен сенің тарапыңнан бір, енді Жанель, енді менен кетті ағаттық деген бір жүрек жарды бір әңгімені көрген жоқпын әлі. Яғни иә, ұстадың, молодец деген сияқты. Иә, Шахмырза, шынымен де Жанель, сенен кешірім сұраймын. Негізі көп әңгімелердің барлығын кеше айтып қойғанмын Жанельге. Иә. Айттың? Иә. Не айттың? Кешірімінде, енді екіміздің арамыздағы нәрселер ғой, Шахмырза. Жақсы көресің бе? Жоғалтудан қорқасың? Иә, жақсы көремін. Неге істедің бұны? Енді сұрақ қойған шығар, неге үйттің деп? Оның негізгі бір үлкен себебі бар. Үлкен
бірақ оны ешкім білмейді, оны ешкімге айтпаймын да, қазір оны қазбалаудың да қажеті жоқ, сразу айтайын. Яғни, Шанелдің көзіне шөп салудың үлкен бір себебі бар, оны айтпайсың. Иә. Yeah. Оған себеп болуы да мүмкін бе, Кемеңгер? Негізі... Жаным, иә, мен сенен басқа үш тоқалым бар, оның үлкен себебі бар, бірақ мен саған оны айтпаймын дегенде қайырсыз. Жоқ, Шақмырза, сіз қазір негізі Жанайдың көзіне шөп салуға емес, жалпы негізі басқа нәрсе. Сенің бойындағы қазіргі өзгерістерге не түрткі болып жүр, соның білмейм, себебін айтамай жүрсің бе, Кемеңгер? Білмеймін, менің өміріме жалпы түрткі болып жүрген нәрсе, білмеймін, ол нәрсе бір біреуді қызықтыратындай нәрсе деп айта алмаймын. Себебі ол өзімнің жеке басыма қатысты нәрсе. И ол нәрсені... Ол нәрсені біліп тұрып, мен бұлай күліп, ойнап, өйтіп жүріп, маған өте қиын, Венера ханым. И бір жағынан маған сол да өте қатты ауыр болды. Бір жағынан Жанеліміздің арамыздағы ұрыс керіс, кішкентай нәрселерге ренішу, бір-бірімізді түсінбейміз, ашылып сөйлеспеу. И сол нәрселердің барлығы маған груз болып кетті қатты. И қазіргі таңда мен маған айтып кеткенде мен адасып кеттім. Білмеймін, мен мінезім вообще 360 градусқа өзгеріп кетті. Мен өзім танымай жүрмін қазіргі таңда. Яғни мен адастым. Иә. Yeah, сол мен, себептен болып жатыр. Шынымен, шын жүректен Жанелден кешірім сұраймын бұл нәрсені жасағаным үшін. Барлық кінә менен. Қазір халыққа да айтам, жалпы бұл жағдайда Жанелді кінәлаудың қажеті жоқ. Себебі ортаға неше рет шыққанның өзінде Жанель хейтқа кетіп қалады да. Қанша жерден шындығын айтса да, бірақ Жанель хейтқа кетіп қалады. Ол нәрсе, білмеймін, дұрыс емес деп ойлаймын негізі. Демек, қараш, сен айтып отырсың ғой жеке өмірімдегі бір мәселелер деп. Демек, теория негізінде, болашақта Жанель болсын, басқа бір қыз болсын сенің жарың. Егер жұмысың жүрмесе, туған туысқандарыңнан біреу ауырып қалса, егер бір мысалы қатты күйзеліске ұшырататын бір мәселе туындаса, онда сен әйеліңді алдауға тырысасың. Алдауға емес. Енді бір уақытша бір қызық табуға, мен басқа қалада басқа бір қыздармен уақыт өткізуге. Басқа қалада болатын болсам, ол менімен бара алмаса, жаңағыдай өзінің үйіндегілерді жібермей ол менімен бара алмаса, мен бірақ баруға мәжбүр болсам ол жаққа, мен өзімді максимально ол қызға жек көрінішті қылып көрсетемін. Максимально, чтобы ол қыз мені жақсы көрмей қалу үшін. Яғни сен бұны әдейі Жанель сені жек көріп кету үшін жасадың? Өйткені Жанелді сенің үйің қабылдамай ма? Туған туысқандарың қабылдамай ма? Жанелді... Яғни бұл ара қатынасты жек көрінішті қылып аяқтауға не түрткі? Түрткісін жаңа айттым, Шақмырза. Ол менің өзім жеке басыма қатысты бір проблема, ол нәрсені айтпаймын. Мен просто жақсы көрмейтінін түсіндім деп айтасың. Жоқ, мен Шақмырза мен шынымен жақсы көремін. Онда неменеге драматургия ойнап отырсыңдар? Мен жақсы көремін, бірақ Шақмырза сол моментте мен ол нәрсені естігеннен кейін маған солай жасау керек болды. Бірақ не үшін? Ол себебі не нәрсе естідің? Мырза, айта кетсем бола ма, Венера ханым? Себебін білесің бе, Бота? Иә, мен себебін негізі жалпы дәл осы картинаны мен бүгіндікке екінші рет көріп отырмын. Жаңа Аружан болды, қазір Кемеңгер болып отыр. Кемеңгер қазір изменамен ұсталды и ол біліп отыр қандай ауыр сөздердің астына кететінін и сондықтан қазір на жалость давить етуге көшті. Типа осындай мен өзімнің проблемаларым бар, мен осылай жасадым деген сияқты уже очко жинап жатыр. Бірақ неге Кемеңгердің осылай жасап жүргенінің себебі мен былай деп ойлаймын. Себебі бұрын Жанель Кемеңгерді жақсы көрген жоқ и Кемеңгерге нравилось Жанельдің сезіміне добиваться ету и Жанель Кемеңгерді жақсы көріп қалып уже взаимностью отвечать етіп бастаған кезде Кемеңгердің сезімі суып қалды, сондай круговорот болып кетті. Неге соны айта салмасқа? Вот соны айта алмайды, себебі ол халықтың Кемеңгер, мен сені білуімше сен хейттан өте қатты қорқатын адамсың и сен қазір хейттің астына кетпеу үшін, себебі сен қаншама нәрсе жасасаң да, қызды жұлқысаң да, не істесең де Жанель кетіп жүр ғой барлық хейтқа. Ал сен жақсы адам болып Кемеңгер күшті. Мен сөзімді аяқтамадым болып жатыр. Ал сен қазір солай жасап жатсың, типа Жанельді сынамай қойыңыздар қатты деп андай бір рыцар болғым келіп тұр да, бірақ на самом деле сен өзің жертваның рөлін алып алдың. Менің өзімнің личный проблемаларым деп сенде ешқандай проблема емес, Кемеңгер, просто ты разлюбил ее. Соны просто айта салу керек еді, хейттан қорықпай. Менің ішкі мәселем, мен айтпаймын деген бір ақымақтық емес пе? Мысалы жарайды, сен елге ақталмай қой, бірақ Жанель мысалы өзің таңдаған бір қыз ғой.
Жанель біледі, Шахмұржа. Жанельге кеше айтқам. Негізі, ал бота, сен жана айтқам пікірің, ол өте қате нәрсе, сен білмейсің шынымен де менде не болатқанын. Отбасылық. Енді өзі айтпаса, мен айтқан дұрыс болады деп ойламаймыз. Мен ол нәрсе білмеймін, бұл жерде айтылған мен қаламаймын. Бірақ... Яғни мен бетіп түсініп отырмын. Мен бұл қызды жақсы көремін өте қатты. Мен бұл қызды жаңағы жарым қылып алатын едім. Бірақ бұл дүниені мүмкін емес қылып тастайтын бір фактірлер бар. Шахмырза, мүмкін... Мен оны жақсы көремін, бірақ ол менің жарым бола алмайды. Мен оны жақсы көремін, бірақ екеуміз өмір бойы бірге жаңағы үлкен өмір жолын бастай алмаймыз. Я, ол да жақсы көреді, я, мен де жақсы көремін, бірақ бұл мәселені үзіп жыртып, жұлқылап, кәдімгі мұжып тастау керек. Жоқ, солай болып тұр енді, не істейім? Жоқ, Шахмырза, олай емес. Жанелді мен үйім ішіндегілерін барлығы жақсы таниды. Және өзінің туған әпкемді өзіне ұқсатып андай жақын тартады, күшті қыз деп. Енді бәрі керемет, ешқандай кедергі жоқ, бірақ біз срочно ажырасуымыз керек деген дүние болмайды. Осылай жасадым, себебі бір уақытша үзіліс емес. Бір уақыт аралығында солай болу керек болды Шахмырза. Оның мен себебін айтамын. Себебін айта алмаймын Шахмырза, осы тақырып жауап берейік шәлі. Үшінді мен вообще миым ашып кетті. Мысалы түсініп отырмын жерде. Шахмырза, бұл жерде айтып жатсың ғой, мен специально жасап жатырмын бұның барлығын деп, Кемеңгер, бірақ сен специально жасағаныңды Жанель біліп қалатын, сен білген жоқсың ғой, бұны саған Жанельдің жасатып жатқанын Галинаға айт, сен білген жоқсың, қазір білініп қалғаннан кейін сен уже қалай ситуациядан шығарыңды білмей өтірік алдап жатсың ғой, сенің бұдан да бөлек сыртта қаншама былықтарың бар екен, осылай шығасың ба барлық ситуациядан? Неге шынымен де еркекше мойындай салмайсың, Кемеңгер, өтірік ыржиып жаңадан бері мәз болып отырсың? Нені мойындау керек, мен енді мойындайтын нәрсе мойындап тұрмын. Кемеңгер, отбасылық мәселені шешіп алайықшы. Сенің отбасың толықтай сенің таңдауыңды қолдайды ма? Жанельге Жанельге қарсы емес пе? Осы күнге дейін бірде бір өзара сөйлесу болған жоқ па? Баламау, Жанельмен арақатынасты тоқтатсаң жақсы болушы еді деген әңгіме болды ма өзара? Айтшы. Қараңыз, менің жалпы ата-анам, менің анам деп айтайыншы, менің анам, мен қандай жолда жүрмін, мен не істеп жатырмын, кімдермен араласам, олардың барлығын жақсы біледі и және де маған сенеді. Менің ата-анам менің өміріме пікір айтпайды. Сенің таңдауыңды демек қолдады Жанельді. Ол мені жақсы көреді, мен оны жақсы көремін, но бізге срочно ажырасу керек, бір трагедия шығару керек өмірімізде. Әйтпесе что-то бәрі балдай тәтті болып кетті деген сияқты бір екі ақымақты көріп отырғандай болып отырмын. Немесе жаңағы ұсталуын ұсталынып алып, содан кейін енді бір себебін табу керек қой хотя бы деп. Бір себеп бар, бірақ мен оны айтпаймын деген сияқты бір әңгіме. Бірақ Жанельді кешірмейді дегенге мен аса қатты сеніп тұрған жоқпын. Жанель жақсы көретіні анық көрініп тұр кешегі әңгімеден кейін де. Кешірсе қаншалықты дұрыс болады, кешірмесе қаншалықты бұрыс болады. Сіз пікіріңіз жаза кетіңіз, ал біз нәтижесін жарнамадан кейін көреміз. Сонымен біз бір-бірімізді жақсы көреміз, бірақ бірге бола алмаймыз. Сол үшін қыз мені жақсы көрмесін деп мен оның көзіне шөп салдым. Күшті сұлтау негізі. Не істейтін болдық, қалай істейтін болдық, не істеген дұрыс шал. Сендер жалпы өмірді қиындатқан жақсы көреді екенсіңдер, әсіресе Кемеңгер. Ал енді көрейік, сен Жанельді жақсы көресің, Жанель сені тастайды.
Сен жүресің, короче. Жүрегіңде Жанель, ойыңда Жанель, бірақ басқа қыздардың миын ашты. Сол ма? Сен таңдау. Мен таңдауым ол емес, Шахмырза. Сен уже соны таңдап қойдың. Жоқ. Мен таңдауым сен, Жанель. Мен ол нәрсені жасаған кезде дұрыс істемегенімді түсіндім, Шахмырза. Қазір түсініп отырмын. Мен де істеп келіп осындай сөздер айтсам болады ма? На, бірақ... Білмеймін, жақсы көремін, Шахмырза. Білмеймін, қалай қатты жақсы көріп қалғанды білмеймін. Мен де аурам деп айтсам болады осы Жанельмен. Жақсы көресің? Жақсы көремін. Қимайсың? Қимайсың? Ара қатынастықтың тоқтағанын қалайсың ба? Жоқ, Шахмырза. Жаңағыны өзің айттың ғой, тоқтауы керек еді деп. Тоқтауы керек пе әлі де? Негізі мен жаңа айтқан мәселені кешегі нәрседен кейін, кешегі жалпы эфир маған өте ауыр тиді, Жанельдің жылағаны. Басқа сол мәселені басқа жағынан қарап солай шешуге тырысып отырмын. Ну, ол мәселе шешіліп отыр деп айта алмаймын, бірақ мен фокусым қазір сонда, сол мәселені шешуде. Ал бірақ Жанельмен арақатыныз тоқтауына мен қарсымын. Енді қазір айтады, айтарлықтай ештеңе істеген жоқпын. Ну, бір қызды шығарып салдым. Ну, жарайды, духиымды ұрлап алды. Ну, одан артық не? Дейсің ғой. Жақсы көресің, бірақ намыс керіне батыр іште. Болмайды жандай. Бағаңды біл. Бір сарапшы келіп, бір жаралайды. Бір кемеңгер келіп, екінші жаралайды. Жанель, кемеңгер арағатынасты тоқтатпаймыз еді. Сенің ойың қандай? Нақты жауабым жоқ. Нақты жауабымды айта алмай тұрмын. Түсінікті, енді нақты жауабын айту үшін. Бір жағынан жақсы көреді, бір жағынан жаңаға ашуланып тұр. Иә, құрметті көрермен, бізбен болғандарыңыз үшін рахмет. Бұйырса, ертең сағат 12:00-де НТК телеарнасында. Бір болайық. Сау болыңыздар.